Қарағанды облысындағы Самарқанд ауылының тұрғындары көрші елді мекенге көшірілді. Олардың бір бөлігі мектепке қоныстанса, қалғандары ағайын туыстарын жағалап кеткен. Құтқарушылар адамдардың өміріне қауіп төнбеу үшін осындай шешім қабылданғанын айтты. Қауіпсіз жерге көшірілген адамдардың тыныс-тіршілігімен қарағандылық тілшіміз Дәуренбек Бағдаулет танысып келді. Қарағанды облысы Сәрепті ауылындағы мына мектепке дәл қазір 100-ге тарта адам қоныстанған. Олардың барлығы су басу қауіпі төнген Самарқанд елді мекенінің тұрғындары. Құтқарушылар алдын ала осында көшіріпті. Екі баласын жетектеген Жанат Бейсенова көппен бірге күнелтіп жатыр. Мұнда қанша жағдай жасалғанымен жаны жайта бар емес. Жатса тұрса тасқынның құрсауында қалған жалғыз баспанасын ойлайды. Ауылда үйді су басқапты екен, соған аман шық болса, аман есен үйге қайтамыз. Менің екі балам бар, сол тамақтарымыз жақсы, уақытысында береді бәрін. Биыл толассыз топан суға тап болған Қарағанды облысының құтқарушылары күндіз-түні күзетте жүр. Су шайып қауіп төнген ауылдардың тұрғындарын дереу дәл осылай қауіпсіз аймаққа көшіреді. Бүгін Самарқанд ауылында бас аяғы 1200 адамды Сәрепті елді мекеніне жайғастырды. Оның 100-ге жуығы мектепте жатыр, қалғандары ағайын туыстарына кеткен. Бізге енді Сәрепті селосына, жаңағы Самар селолық округынан жаңағы қауіпті аймаққа орналасуына байланысты, су басу қауіпіне байланысты 94 адам көшіріліп әкеліп эвакуациялық пунктке орналастырылды. Оның ішінде 59 адам ересек адамдар, 35-і бала. Қазір төтенше жағдай мамандары Самарқанд ауылы су астында қалмас үшін қауіпсіз шараларын күшейтіп жатыр. Бірақ әлі де болса тұрғындардың үрейі сейілер емес. Үйім қалды менің, енді жүзіпте жүрген болар. Енді сол осында қауіпсіз деп көшіріп келді, тамағын береді, үйдегідей болмайды ғой бірақ. Айдың күннің аманында алапат су тасқыны болуы мүмкін деген күдікпен Самарқанд ауылынан 1200 тұрғын осы Сәрепті ауылына қауіпсіз жерге келіп қоныстанды. Қазір олардың жылы жатар орны мен ыстық ішер асы бар. Әрқайсының өз баспанасында емес әрине, дегенмен қиын сәтте қол ұшын берген тұрғындарға өздерінің алғысын білдіріп отыр. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Еркеулан Тойболдин, 7 News, Қарағанды облысынан.